армысыздар қадірлі көрермен жетсу арнасының еферінді әкелердің әңгімесі тәуелсіздігімізді жақындатуда 1986 тоғыз жылғы желтоқсан оқиғасының орны ерек олай болса бүгін біз студиямызға арнайы осы оқиғаға қатысушы ә, белгілі театр әртісі ерен еңбегі медалінің егері, талдықорған қаласының құрметті азаматы еңлікгүл сыйлығының егері жұмаділ сағындық айтмұхаметұлы ағамызды шақырып отырмыз қош келдіңіз студиямызға рахмет сағындық аға өмірдің өзі театр ғой ә, кез келген адам ә, сол маңдайына жазылған бір рөлді орындап жүр сомдап жүр дейік осы ретте қазақ әкелерінің рөлін сомдап жүрген азаматтар туралы не айтуға болады бүгінгі таңда біздің қазақ халқында әкелердің атқарар рөлі өте ерекше жоғары өйткені бұл сонау әлімсақтан атадан балаға жалғасып келе жатқан әкелер мектебі қалыптасқан біздің халықта и yeah. сондықтан да қазіргі күннің әкелердің салмағы мен өткендегі біздің ата бабаларымыздың әкелерінің салмағының арасында айырмашылық өте көп сияқты маған себебі бір кездері біздің ата бабаларымыз өздерінің балаларын тәрбиелегенде ұлдарын тәрбиелеген кезде осындай бір ерлік істерге баулып Ө, сол өзінің отбасының ә, қамқоршысы сол өзінің отбасының үм, жаңағы ә, бірінші адамы ретінде тәрбиелеген иә yeah. ал кейінгі кездері біздің мынау ә, батыс елдеріне еліктеп ә, батыстық оқшаулануға байланысты ма ә, біздің еркектеріміздің ер адамдардың рөлі Ө, бұрынғы ата бабаларымыздың ә, ерлік істеріне сай келмейді қазір ұсақталып кеттік қой соны иә yeah, біз енді ұсақталып кеттік ашыда да болса шындық өйткені қазір мынау ә, ә, әйел баласын ә, құрметтеу ардақтау азайып бара жатыр еркек әйелді сыйламаған кезде ә, құрметтемеген кезде қыздардың абыройы ашылып жолдан бала тауып ажырасу көбейіп жатыр иә yeah. иә yeah, ащы да болса бұл шындық қазіргі қоғамның дерті ғой э, дей тұрғанмен мына өзіңіз қатысқан сонау 86 алтыншы жылға қайтып оралсақ ә, қазіргі кезде мысалы осындай келелі мәселелерді елге мына билікке жеткізуге еркектер емес әйелдер бейім болып алған сияқты өйткені көпбалалы аналардың мәселесінде де сол үкіметтің алдына барып талабын қойған аналар болды еркектер бұғып қалғандай Неге аға енді бұған көптеген біздің қоғамның құрылысында көптеген себептер бар Өткені адами факторлар дейміз ғой біз қазір ер азаматтардың егер осындай бір қарсылық жасап немесе бір өзінің қоғамға деген көзқарасын білдірген кезде біздің мынау үкімет тарапынан дұрыс қабылданбайды оларды бір басбұзар оларды бір осы біздің мемлекетіміздің болашағына бүгінгі күніне балта шабатын адамдай қабылдайды да оларды жаппай жаңағы кейде бір қудалауға немесе мынау абақтыларға қамалып жатады сондықтан біздің бүгінгі күнгі еркектердің әйелдерден сәл ә, төмендеу болып жатқаны жаңағы белсенділігі бұл жаңағы осы ә, қорқыныш оны жаңағы біздің әйелдеріміз өзіміздің құ, ә, осы еркектердің өзінің жұбайлары ә, түсінгендіктен де ә, көбінесе әйелдері басу айтады біз енді мынау қазақ халқы ә, қыздарын құрметтеп төрге шығарып қыздарынан хан сайлаған патша сайлаған халықпыз и yeah. сондықтан да әй енді осы бір дәстүріміз бар ғой бізді көп ә, жаңағы баса қоймас бізге көп жаңағы ә, таяғын ала жүгірмес деген ниеттен де туған шығар деп ойлаймын әйтпесе біздің құдайға шүкір қазақ халқының ә, ер азаматтары өзінің мынау ел күн туғанда өзінің ә, сөзінде ісімен де ә, дәлелдей алатын азаматтар оған ешқандай күмән болмау керек ә, дей тұрғанмен ә, жаңағы жұбайымен қосылып өмірге пәленбай бала әкелгеннен кейін оның бәрінің ә, материалдық тұрғыда қамтамасыз етілу рухани тұрғыда қамтамасыз етілу ол еркектің мойнындағы шаруа болса керек дұрыс айтасыз масылдықпен елге алақан жайып басқадан бір көмек сұрау деген қазақтың қоғамында бұл аса болмаған болмаған енді өзіңіз айтып отырған желтоқсанда да біздің енді қазақ халқы бұл біздің ә, ә, қыздардың белсенділігі аналардың белсенділігі десек бұл ұрпақ тәрбиесінде ер мен әйелдің құқығы бірдей әке мысалы мал тауып өзінің отбасына жаңағы керек жарақты ішіп жемін ә, жасайтын болатын болса соны ұқсататын соны арғырай дамытып балаларға тәрбие беретін ана ал енді мынау ды жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз сол желтоқсанда да біздің қыздарымыз өзінің жаңағы ерекшелігін өздерінің батылдығын ержүректі екендігін Өсен. көрсетті неге десеңіз қазақ айтады ә, батыр да алып та данышпан да анадан туады дейді біз ә, осы әлемдегі халықтардың арасындағы үм, қыздарымыздың ер азаматтар мен бірге мынау жаугершілік заманында қолына қару алып сол елін қорғасқан қатарындамыз оның ар жаққа бармай ақ қояйық тіпті мынау екінші дүниежүзілік соғыста да осы азия орта азия десек қазақстанда алғанда соның арасына біздің қыздарымыз көптеген мынау батырлық істерді көрсет білді ә, әлия мәншүк хафиза ә, апайларымыз апайларымыз бұл жаңа ә, қазақ халқының қыздарының ә, ер жүректігін ә, парасаттылығын дәлелдеген ә, азаматтар ә, сіз енді сөз ұстаған адамсыз ғой өнерде жүрген сөз ұстаған адам жалпы қазіргі кезде сөз қадірі қалды ма біз енді бір шешілмейтін дауды екі ауыз сөзбен түйген халықпыз ә, ғой ә. сондықтан әлде де біздің халықтың ә, сөз қадыры бар тек ә, біз мынау сондай дарынды халықпыз ә, айналамызда болып жатқан әлемде болып жатқан дүниелерді бойымызға тез сіңіреміз сол мүмкін бір жағы ә, бізге кесірін тигізіп жатқан шығар біз не, еліктеп мынау батысқа басқа ға. да халықтардың мынау заманауи қылықтарын жасағымыз келеді бірақ біз сонау ата бабамыздан қалған салт дәстүр әдет ғұрыптан ажыраған күні біз өзімізді жоғалтамыз мысалы қарап отырсаңыз осы теледидарлардан көрсетіліп жатады сериалдар мынау корей халқының болсын немесе ө, жапон халқының сериалдарын көріп отырсаңыздар сол Ө, сериалдардағы олардың әдет құрпы, үлкенді сыйлау әйелді сыйлау кішіні құрметтеу дегеніңіз біздің халқымызда олардан ә, екі бас жоғары тұрмаса салт дәстүрімізде төмен емес yeah. біз бірақ өзімізді емес біз анау америка болғымыз келеді біз европа болғымыз келеді бірақ енді ә, өзіңнің түпкі анау тамыры терең тарихыңнан ә, нәр алмасаң онда ешқашанда жай жалаң оқуменен жұтып жібересі иә жалаң еліктеумен сен ештеңеге жете алмайсың сен мына жаһандануда сол халықтың несіне жұтылып кетесің бұл осы кезде бізге ең бір жаңағы көмектесетін де бізді қорғап қалатында ол біздің атадан қалған салтымыз дәстүріміз әдет ғұрпымыз жақсы сөз қадыры бар дедіңіз ә, әке сөзінің қадірі шаға кезінде әкелеріміз бір ақ сөйлеп кесе салатын еді түйін сол болатын қазіргі кезде екі сөйлейтін еркектер көбейді ә, дұрыс айтасың өкінішке орай кезінде біздің әкелеріміздің айтқаны заң болатын ә. бұл ә, диктаторлық емес бұл өзі ә, қазақ ғұрпында жазылмаған заң әкенің сұсы әкенің бір көз мен үлкен дүниелер отбасылық құндылықтарда шешіліп жататын өйткені ә, құдай қосқан қосағы жары сол өзінің ә, ерін ә, бас ием деп бірінші мойындайтын ал енді барлық тәрбие мынау отбасынан басталады ұяда не көрсең ұшқанда соны білесің дейді егер сіздің қосағыңыз балаларыңыздың көзіңізше сізді құрметтеп сізді дәріптеп ататын болса балаларына күнде әкеңді сыйлаңдар әкеңнен ұят болады әкеңнен сұран әкең келе жатыр үйді жинастырыңдар дей деген, деген әңгіме айтылып жатқан кезде әкенің сөзі де қадірі де артады қазір енді қазір көрдіңіз ба бі? біздің мынау қазіргі кезде екі сөйлейтін уәдесінде тұрмайтын азаматтарымыз көбейіп кетті соның салдарынан жаңағы ажырасуда мынау толық емес жанұялар пайда болып жатыр. әкесіз өскен ұл мен қыздан біз қандай жақсылық күтуімізге болады соның ең бір осының жауапкершілігі ата анаға бірдей бөліну керек әкенің орны бұл жерде ерекше біз әрине өз осындай бір кемшіліктерімізді айта отырған кезде ә, қыздарымызды әйелдерімізді ә, көп нәрсені солардың мойнына артқымыз келеді жоқ бұл ең басты нәрсе әкенің жауапкершілігі егер әке өз отбасында адал өтірік айтатын болмаса өтірік айтатын болса өзің бала шағаңа ә, көрсететін үлгің болмаса әрине ол осыған келіп саят. біздің Иә жігіттеріміз осыны ойлауымыз керек біздің ата бабамыз қыздарымызды әлпештеп төрге отырғызған кезде олның жат жұрттығы екенін ертең бір отбасына барып ана болып сол жерден жаңағы ұрпақ өсіретін білгендіктен сол құр, құрметтеген ал біз енді өз қызымызды құрметтегеннен кейін өзіміздің қарындас әпкелерімізді құрметтегеннен кейін неге біз бөтен адамның қызын солай құрметтемеске біздің ә, ең бір басты қателік біздің жігіттердің жауапкершілігі жаңағы осы төмендеп бара жатыр содан кейін де екі сөйлеп жаңағы қыздарымыз жылап қалып жатады талай жылдан бері сахнада жүрсіз аға отбасындағы бала тәрбиесіне қаншалықты араласа алдыңыз өзіңіздің отбасыңыз туралы айтып өтіңіз? менің енді отбасымда ө, сәуле менің жұбайым екеуміздің құдай берген екі қызымыз бар құдайға шүкір қал тәрбие беріп құтты орнына қондырдық осы сол ө, қыздарымыздан немере сүйіп отырмыз күйеу баламыз өзіміздің жаңағы қызымызбен бірдей болып кетті бұл енді қандай қызмет болмасын қай жерде жұмыс жасама уақыт тым жоқ бала тәрбиесіне деген бос сөз егер өзінің жанұясын құрметтейтін бала шағасының ә, ертеңгі күні мынау қатал өмірде уақытта ә, бір боркемік болып өскенін қаламаған әке или ана ә, қандай жұмыс болмасын уақыт табады Өткені, Өткені, сіз тәрбиеге өйткені сіз аптасына жеті күн жұмыс жасамайсыз тіпті алты күн жұмыс жасағанның өзінде жексенбі күні арнауыңызға болады hmm. мысалы сол кезде ол үшін енді баланы тәрбиелеп баланы бір, ә, бір жақсы азамат қылып шығару үшін таңнан кешке дейін күні бойы соның жанында отырып ә, әңгіме айтудың ақыл айта да, берудің түкке қажет жоқ оны сіз өзіңіздің осы ортаңыздағы ісіңізбен отбасындағы ісіңізбен тірлігіңізбен көрсетуіңіз керек біз бекер айтпаймыз ғой қазақ халқы ұшқанда ай ұядан не көрсең ұшқанда соны ілесің дейді сондықтан әрбір бала ұл бала мысалы әкесіне қарап еліктеп өседі қыз бала анасына қарап еліктеп өседі сондықтан біз өзіміз отбасымызда өзі өмір сүріп отырған қоғамымызда шынайы әрі дұрыс болатын болсақ әдетті болатын болсақ бала оған ешқандай жаңағы көзіне шықып, құлағына күнде сарыстап әңгіме айтудың ақыл айтудың түкке қажеті жоқ содан кейін де ол сиған қарап отырып өзі жаңа қалыптасады сіз көрген тәрбиемен сіз ұрпағыңызға берген тәрбиенің арасында айырмашылық көп пе және қай жағына қарай айырмашылық бар мен көрген тәрбие менен ә, менің ұрпағыма берген тәрбиенің айырмашылығы онша көп емес өйткені мен ә, отбасымда әкемнен анамнан көрген ізгілік ә, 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 пен жақсылықты мен өзімнің балаларымның бойына сіңіруге тырыстым ә, ә, ал енді бір айта кететіндей астын сызып айтатындай өзгеріс жоқ өйткені қазақ халқының бүкіл болмысындағы бар қасиет әр қазақ отбасында ол бар соны біз өзіміздің бүгінгі күнімізге бейімдеп тәрбиеге жұмсасақ онда балаларымыз жаңағы ға, жаман азамат болып өспейді әрине қазақ жаман десе қазақ жалқау десе қазақ надан десе намысыңызға тие ме әрине енді бірақ вот мына намысқа келетін болған кезде біз маның ішімді аштатын бір нәрсе бар осы қазақ жаман десең соншама бір кеңірдегін жыртып сенімен неге жаман деп айтысатын адамды мен сирек кездестіремін неге десеңіз ә, біз мынау ұрулық деңгейден өте алмай ұлттық деңгейі көтере алмай жүрміз себебі оған біреуге ұру жайында бір кішкене руың осындай деп бір сәл сын айтсаңыз сіздің тұмсығыңызды бұзып сізбен жаңағы жағаласуға Дайын. дайын Өткені, әр әркім осы бір рулық деңгейде менің атам бай болған би болған батыр болған деп осы ә, бір артық дүниені айтып мақтанудан әлі арылғанымыз жоқ айналайын ау дұрыс біздің атадан атаның айырмашылығы жоқ қазақ қалқындағы ұрулардың бәрінің арасында сөз тайтын шешендері ә, бір ә, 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 Руғаған емес бүкіл қазаққа ақыл айтатын ақылмандары ө, сыртқы жаулар мен ішкі мынау бұдақылардан қорғайтын батыр азаматтары болған бола береді де ал енді біз бүгінгі ө, күні өз ұрпағымызды тәрбиелеуде біз ата бабамыздың жасаған дүниесіне малданбай өзіміз сондай іс атқарып біздің мынау тәуелсіздігіміздің тұрақты болып еліміздің көркеюіне өз үлесімізді қосқан жағдайда ғана біз жаңағы осы үрдістен шығамыз жөн сөз аға руың жаман десе шу ете қалатындар қазақ жаманды десе үндемей қалады дұрыс сонда намысты біз қалай сіңіреміз ұрпаққа <глав> <ға, глав> бұл енді мынау жалған намыс деген бар соны иә міне жалған намыс дейді сосын ұлттық намыс Біз мына ұлттық Ө, намысқа біз көтеріле білуіміз керек біз ә, өзіміздің жаңа ата бабаларымызды дәріптей отырып бүкіл қазақты менің жалғызым менің бауырым деп сезінген кезде біз қазақ үшін күйген кезде біз сонда ғана жаңағы ә, деген мақсатымызға жетеміз ал енді осының жігін ажыр, ажыратып балаларды тәрбиелеудегі орны біз бүкіл бөліп жармай бүкіл қазақ қазақ халқының шыққан Жаңа хандарымызды билерімізді батырларымызды бүкіл елде бірдей дәріптеуіміз керек біз бізде бір мынандай үрдіс бар да қазақ халқында кімнің ө, жерінде қандай батыр болса сол жерде ғана тұру керек оның ескерткіші мүсіні Үм. неге ол мынау шығыстың батыры ө, батыста батыстың батыры оңтүсте оңтүстіктің оң батыры немесе биі ханы солтүстікте тұрмасқа өйткені олар бір ру ғана емес бүкіл қала, қазақ үшін ә, тер төккен қазақ үшін жаңағы ерлік жасаған азаматтар мен осыған таң қалам. Ө, өйткені мына өсіп келе жатқан өскелең ұрпақ әр өздерінің қаласында жаңағы өзінің атасын ғана көріп емес ә міне осындай мынандай анау батыстың азаматы да осындай бар екен ғой деген ниетте болу керек сондықтан осы жағына біз әлі жете ә, алмай жатырмыз өйткені біз өзіміздің мынау қазақ үшін қызмет еткен қазақ үшін жанын пейде еткен азаматтарды ұлттық жаңағы ә, неге көтеруіміз керек біздің символымыздай болу керек олардың біздің солар үлгі алатындай азаматтарымыз болу керек мысалы ә, әдеби ә, шығармаларда болсын мектептік ә, бағдарламада болсын солардың бәрі біздің мына рудан деп емес бұл қазақ халқынан шыққан қазақ халқы үшін еңбек еткен адам деп дәріптелу керек сонда ғана біз бүгінгі жас ұрпақтың ә, көкірегіне ә, қазақ үшін ел үшін қызмет ететін рухты егеміз деп ойлаймын жәнақ қазіргі ұрпақ тәрбиесіне қарап отырсақ ә, обал сауапты білмейтін қазақтың салт дәстүрінен ада сондай бір жаңа буын өсіп келе жатқандай көрінеді олар қазақтың батырларынан гөрі мынау голливуд түсініп отырған комикс батырларды көбірек білет немесе жаңағы маша мен аюды білет. басқаны білет бірақ өзіміздің түпкі санамыздан түпкі тарихымыздан сәл пәл ажырап қалғандай дәл осы жерде ә, аталар мен әжелердің институты бізге көмектесе алатын еді алайда олар да өзіне ә, міндеттелген жүктелген ә, міндеттерін ойдағыдай атқара алмай отырғандай дұрысат әжелер туралы не айтуға болады дұрыс айтасыз мынау біздің осы ә, деңгейге жетуімізге ә, мынау ә, айтып отырмыз ғой тоталитарлық кезеңде біздің мынау ә, кеңестік дәуір кезінде біздің тамырымызға ә, аямай балта шабылды сендердің тарихтарың жоқ сендердің тарихтарың он жетінші жылдан басталады деген нәрсені біздің құлағымызға ә, сіңдіріп өсті біз баяғыда ә, ерте заманда ә, балалардың әжелерінің немесе аталарының аузынан қазақ ертегілерін қазақ эпостарын тыңдап өскенін білеміз да ал енді ол ә, оған тағы да бір дәлел қарап отырсаңыз біздің ұлыларымыз абай шоқан ыбырайлар да ата әжелерінің қойында солардың жақсы ә, жауқар жырлары мен эпостық жырларын тыңдап өсті мәселен абай ө, зере әжеміздің ә, шоқан айғаным әжесінің ә, ана ыбырайымыз балғожа би атасының дегендей мысалы бүгінгі күні біздің ата әжелеріміз сол дәстүрден ажырап қалдық оның бәрі жаңағы жоғарыда айтқандай еліктеуден бәріміз жаңағы мынау ә, қобдишаға теледидарға темілдік та соның батыстың мынау ә, бізге ұсынған дүниелерін талғамай жұтып жатырмыз біз қазіргі менің бала кезімде есімде бір үлкен форматта журналдар шығушы түрлі түсті қобыланды батыр алпамыс батыр ер тарғын қамбар батыр деген сияқты соны біз ата аналарымыз өзіміз болсақ сатып алып соны біз оқып өстік мысалы ал LEE қазір қазір жоқ емес олар бар кітап күйінде ба күйінде шығып жатыр иә жоқ ол, ол кітап күйінде бар бір жеке жеке мынандай ә айтады ғой түрлі түсті баланы тартатындай жасауымыз керек қазіргі күні біз енді мынау әлемдік осындай ақпарат заманында әлемдік желіге ә, байланып отырған кезімізде біз тек қана кітап дүниесінде емес біз мынау теледидардардан көбірек біз жаңағы өзіміздің эпостық жырларымыз болсын ертегілеріміз болсын мультфильм ретінде немесе ә, кино ретінде көбірек көрсетуіміз керек ол да жоқ емес енді бар ғой ол да бар енді ол егер болатын болса ол көп болатын болса онда біз неге басқа жаққа қарай кетіп бара жатырмыз неге міне соны айтып отырмын ғой біздің дәріптеуіміз яғни дәріптеуіміз кемшін ал енді оған мен сізге дәлел айтайын бір ауыз орысша білмейтін кішкентай баланың өзі орыстардың маша медведін көріп орысша үйреніп кетеді ал енді сіз анау батыстың кез келген жаңағы мультигін алыңызшы соның анау черепаха болсын нинза болсын паук болсын біздің балалардың бәрі ана ажырата алмайсыз сіз оны яғни біздің болған дүниемізді сол деңгейде көрсете алмай жатырмыз егер біз тура сондай деңгейде көрсетіп сондай деңгейде балаларды қызықтыра алатын болсақ бұнда мәселе болмайды деп. жоқ мәселе баланы қызықтырғанда емес қой мәселе балаға үйде ата анасының беріп жатқан тәрбиесінде әрине бала деген ол губка секілді барлық нәрсені жұта береді бірақ оны дұрыс бағыт бағдарға салмаса ата өзінің жаңағы балапан арнасын қосып берді немесе қазақстан арнасын тіпті болды жетісу арнасын қосып берді. дұрыс айтасыз бер. жоқ соған бейімдесе дұрыс оған сөз жоқ мен Құх, ұх, сізге айтайын мен өз басымдағы дүниені айтайын мен балапан арнасы ашылғанда қуандым ғу. мысалы ал енді сол балапан арнасын мен кішкентай немерелеріме қосып көрсетіп түсіндіруге тырысамын бас кезде олардың жаңағы ә, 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 жасына қарай ол оларды қызықтырды сосын өсе келе ол ары қарай жалғасын таппады бұл оларға қызықсыз болып қалды ата дейді маған қызық емес оны ана кішкентайға көрсетіңіз деп атын айтады әсенкей көретін дүние деп білдіңіз ба бі? міне сіз мың жерден сіз сол бағыт бағдар берсеңіз де ол баланы қызықтырмаған жағдайда ол еш ол зая кеткен еңбек қаншама дүние жатса да қаншама енді өзіңіз ойлаңыз біздің сериалдарымызды алсаңыз да біздің басқа киноларымызды айтсаңыз анау шетелден бір үлкен ә, жаңағы ә, сыйлық алып жатқан киноларды алсаңыз да онда түп тамыры мен қазақылық дәстүр ғұрыптан ада фильмдар ә. міне ал мен жаңа бекер айтқан жоқпын анау кореяның сериалдарын жапондардан олардың әрбір дүниесінен ұлттық жаңағы қасиеттер мүңкіп аңқып тұрады жанақ ә, ата әжелеріміз туралы айттық қой иә сол ата әженің бірі өзіңізсіз ыыы сіз бағана айтқандай сол орпаққа немерелеріңізге батырлар жыры немесе эпостық жырларды айтасыз ба айтпайсыз ғой вот мәселе сода мәселе қараңыз бұны бүгінгі күні оған уақыт жоқ Бай, мен жаңа мен екеуінің ара ажыратқан кезде бұрын ата мен әже қамтамасыз еді ә, ә, алаңдамайтын еді күнімді қалай көрем ертеңгі тамағымды қайдан табам деп ол өзінің бір қалыптасқан дүниесі бойынша оның зейнет жасына келген кезде балалары малын бағып мал тауып жаңағы барлық төрт құласы сай болғаннан кейін ол немерелеріне еркін отырып жаңағы эпостық жырларды немесе ертегілерді ал бүгінгі күні қазір зейнеттегі адамдардың өзі жұмыс жасап сол балаларына көмектесіп ақша табумен жүр өйткені біздің ә, жаңағы ә, қоғамда қанша жыл жұмыс жасасаңыз да сіздің зейнеткерлігіңіз ана ә, бөлінген зейнетақыдан басқа сіз ә, жаңағы ешқандай көмек ә, көріп отқан жоқсыз ал енді тұрмыс анау ә, айтады ғой ә, заманды тұрмыс билеген заманда өзі қайтып билеген заманда сананы тұрмыс билеген заманда қайтып күнімді көрем деп отырған адам ол бүгін немересіне сондай дүниеге уақытта та таба алмайды сондықтан да біз жаңағы мынау теледидарға барлығы жұмысқа кеткен кезде хотя балалардың өздері анау теледидардан оған біз мысалы ө, тек қана бір бала тәрбиесіне келген кезде біз әрқайсымыз бір бірімізге мына әркімнің өз шаруасы дегенге көштік жоқ біз оны қоғам болып бұны мемлекет болып тәрбиелеуіміз керек өйткені бұл жастарымыз болашағымыз бүгінгі мемлекеттің ертеңгі иесі солар жалпы әкенің жауапкершілігіне тоқталайықшы тағы да отбасы алдындағы қоғам алдындағы әкенің жауапкершілігі бәрінен де жоғары өйткені барлық ә, жаңағы отбасындағы қоғамдағы Ә, болып жақсылықтардың болсын ә, бір нашар ә, дүниелер болсын соған еркек жауапты бұл жа, жауапкершілік болған жерде береке бірлік болады мысалы әр отбасындағы еркек ең бірінші өзінің ә, отбасына деген жауапкершілігін ә, адалдығын ә, жаңағы мейірімін көрсете білу керек сол кезде мынау бекер айтылмайды ғой ә, отан отбасынан басталады деп бір кішкентай отбасының өзі бір шағын мемлекет біз егер өзіміздің отбасымызда бір бірімізбен қазақша сөйлеп жаңағы ұлттық құндылықтарымызды отбасылық құндылықтарымызды қанша дәріптеп түсіндіре білсек бүкіл қоғам өзінен өзі түзеледі сондықтан да мен ә, айтар едім ә, осы отбасылық жағдайда да қоғамда да ә, барлық үлкен жауапкершілік бұл әкелердің міндеті біздің ә, бұл ә, айтып отырған дүниеміз әкелер мектебі біздің ә, қазақ халқында болды ғой біз соны қайтадан қалпына келтіруіміз керек біз әкелерді бірінші планға шығаруымыз керек мысалы ә, біздің үйіміздегі өзіміздің жұбайларымыз бізбен жағаласып жұмыс жасап жатыр ол бір жұмыс жасағысы келіп ө, сол бір еркіндіктен емес ол осы бала шағамды қайтып бақсам деген егер біз отбасынадағы мынау бас иесінің жалақысы болсын тапқан табысы дұрыс болатын болса әйелі сонымен бірге таңнан кешке дейін жұмысістіп несі бар сондықтан да содан кейінгі біздің мына әкенің жауапкершілігін арттыратын дүние мынау жаныңдағы құдай қосқан қосағың сізді балалардың алдында дәріптеуі сізді қадірлеуі құрметтеуі оның бәрі мынау сіздің балаңызға жаңағы қызыңызға ә, автоматты түрде көшеді сіздің айтпағыңыз бойынша сонда қазіргі кезде әкелердің ата абыройы отбасындағы беделі тапқан табысына ғана байланысты болып тұр ма енді сіз табысыңыз жоқ болса өзіңіздің отбасыңызды асырай алмасаңыз сізде қандай қадір қандай қасиет болады егер бұрынғы заман болатын болса біз адамның өзін кінәлайтын едік сен мал жалқаусың мал таппадың қыдырып жүрдің сауық сайраммен сосын сен кінәлісің деп ал бүгінгі күні ол аула сыпырса да жұмыс жасап жатыр ғой мысалы ал бұны аула сыпыруменен жаңағы кезінде байлар да өзінің қол астындағы жұмыс жасаған ә, жалшыларына құдайға шүкір малын бөліп Құр. малын бөліп беріп қойған міне мынау сенің малың yeah. оның ә, жаңағы ісім жебі ә, шешілгеннен кейін ол сол малды дұрыс қарады ал егер ол өзі аш жүрсе біреудің малын ә, біреу өсіре ма міне айланып келген кезде ол бір дүниеқоңыздық емес ол жаңағы ә, бүгінгі күндегі ең басты мәселе сіздің алаңдамауыңыз мысалы шетелде ә, алайықшы зейнеткерлер ә, зейнетке шыққаннан кейін бүкіл әлемді асықпай аралап жүріп қыдырады мысалы ай оған оның да істеген жұмысын біз де істепватырмыз мысалы сол зейнетке дейін қаншама жыл өзінің бүкіл ә, денсаулығын сарбп етіп ә, жұмыс жасаған адамның табысыменен ал батысты. біз неге батысқа көп еліктеп неге сондай болғымыз келеді міне мәселе қайда жатыр кешегі біздің өтіп кеткен совет заманында ондай тағы ешқандай не болмаған жалақысын алатын ол кездердегі ә, электр энергиясының құны менен бүгінгі электр энергияның құнын салыстыруға болмайды енді социализм мен капитализм ол салыстыруға екібастан келмейтін дүние ғой әрине бірақ ө, адами жаңағы тұрғыдан қараған кезде адамның құқығын оны шектеуге тағы да болмайды қазақ ұғымында бір қозы артық туса бір түп жусан артық шығады деген түсінік бар еді яғни мына отбасында тұрып жатқан ырзық несібенің барлығы балашағаның басына келген ырзық несібесі дейтін сіздің айтып отырған бағананан бергі мына тұрмыстық жағдайымыздың нашарлығы басқа басқа дегеніміз мүмкін сол Ө, балалар санының тым азайып кетуіне де байланысты болуы мүмкін енді сол ө, сол ба, демографиялық жағдайға келетін болсақ біз енді ө, өзіміз соған мәжбүрлеп отырмыз ғой қазір міне өзіңіз айтасыз көп балалы аналардың шулап жүргенін көреміз бұрын сондай болды ма ал енді ол не үшін шулап жатыр сол бала шағасының жағдай дұрыс болмаған шулайды та. ал енді соны көріп отырған ө, азаматтар әй неге мен он бала немесе сегіз бала туып ертең сол балаларымның жаңағы жағдайын жасай алмасам онда несіне барам деп ойланады ғой ал енді қазіргі балалардың өздері кешіріңіз біз баяғыда бәрі баяғымен салыстырмалы түрде болу керек yeah. қой енді өйткені ұрпақ с жалғасып келе жатыр біріміздің киімімізді біріміз киіп арланбай ақ мектебімізге барып жаңағы бір портфельді екі үшеуміз кезектесіп таситынбыз а қазіргі балалар кешіріңіз айтады маған мынаны алып бересіз мен мынаны кигім келеді ал алып бере алмасаң онда несіне тудың дейді міне сондай дәрежеге жеттік эгоист қазіргі иә yeah, өзімшілдік көп yeah. ал оған тағы да ата ана кінәлі біз қазір біздің өбектеуіміз көп баланы шырп етіп қорғап болмайтын болатын нәрсесіне араласып соның дұрыс жаңағы қалыптасуына өзіміз кедергі жасап жатырмыз ал енді осындай тәрбиеден кейін боремек шылық десе шыық кетер балалар қалыптаспағанда не болады біз қайта мынау төзімділік керек ө, жаңағы шыдамдылық керек деудің орнына жоқ сен істеме мен істейін деген дүниеге келдік бала тәрбиесіне таяқ араластыру туралы пікіріңіз қандай мынау былай ғой сіз қыз өсірдіңіз дұрыс айтасыз мынау мынандай жағдайда таяқпен жаңағы бір нәрсе ұруменен адам түзелмейді адамға неғұрлым жылы сөйлеп өзіңмен тең дәрежеде сөйлескен жағдайда ол адамға көбірек жетеді менің тәрбиемде енді менің қыздарым болғандықтан мен оларға қол көтермек тұр, қатты сөз айтпаған адаммын өткені. Ө, мен көрген тәрбием алған тәрбием сондай менің алдымда бес әпкем бар бес қыздан кейін туғаннан кейін сағындық деп атымды қойған құдайға шүкір менен кейін екі ұл бар бірақ сол біздің отбасымызда ана ө, қыздар жоғары тұратын өйткені біз әкеміз соған тәрбиеледі біз мысалы өзіміздің өл, ағаларымыз болмағаннан кейін біреулер көке дейді мысалы әкелерің көке деп атады біз сол қыздарды көке деп өскен адамдармыз сондықтан мен өзімнің отбасымда ө, жаңағы қыздарымды қал қадырым келгенше аялап соларға жылы сөзімді айтып өсіруге тырыстым сонымен сағындық аға мына эфирімізге берілген уақытта мәресіне таяп қалған екен әңгімемізді қорытындыласақ қазіргі біз тәрбиеден жіберіп жатқан басты қателігіміз не нені түзеуіміз керек ел боламыз десек ең басты ә, нәрсе балталаса, балталаса кетпейтін білім беруіміз керек білім бар жерде тәрбие де болады білімсіз адамға ол қандай ақыл айтсаң да қонбайды біз ең бірінші балаларымыздың білімді ә, сауатты болуын қамтамасыз етуіміз керек сонда ғана біз ә, мынау дамыған елдердің қатарына қосылып өзіміздің қазақ деген мемлекетімізді осы қалпында ұстап қаламыз Ө, бірақ ә, әл фараби бабамыз тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас деп айтып кеткен еді иә мынау иә тереңдеп кетсек оның бәрі келе береді айтылатын дүниелер көп қой бірақ ол білім бәрібір де білім сағындық аға мына уақытыңызды бөліп арнайы студиямызға келіп бізбен салиқалы сұхбаттасқаныңыз үшін алғыс білдіреміз отбасыңызға береке өзіңізге денсаулық тілейміз алар асуларыңыз әлі де көп бола берсін рахмет сіздерге де шығармашылық табыс тілеймін жақсылықта кездесейік қымбатты көрермендер ел боламыз десек ұрпағымыз ұлы болсын десек сөзіміз бен ісіміз бір жерден шығып жатқанын қадағалайық қымбатты әкелер сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі эфирде есендікпен жолыққанша